Кел шахарға арнай сапарлаған спорт саңлағы Түркістан қаласының өте қатты өзгеріп ажарлана түскенін атап өтті. Сондай-ақ жылы қарсалған түркістандық тұрғындар мен өңір басшысына ризашылығын жеткізді. Шавкат Рахмонов кездесу барысында өзінің жоспарларымен бөлісіп, алдағы кездесулері туралы сөз қозғады. Жоспар қазір Леомен Толес. Біз айтқанымыз, содан алатын кездескен кездесулеріміз кездесу керек, Қазақстан алып келу керек деп сол. Енді көреміз енді қазір айтып отыр, негізінде бір бой беру керек, соны иншалла отқаннан кейін түзетіп береміз деп. Кейін. Ондай негізінде жақсы ғой, 5 бой, 6 бой отырып, бұндай әркімге беру керек. Кемде кем мұндай. Иә, неге дегенде көріп тұр, бәрін досрочно ұтып алдым, қызық, сондықтан UFC-ге де уже қатты қызығушылығы бар оған. Аралас жекпе-жектен әлемге танымал спортшы, ел мақтанышы Шавкат Рахмоновты өңір басшысы Дархан Сатыбалды арнайы қабылдап, құрмет көрсетті. Облыс әкімі жекпе-жек шеберіне сәттілік тілеп, өңірден спорт мектебін ашуды ойға алса, қолдау білдіретінін жеткізді. Енді бәріне сен сәттілік тілейміз. Қаламыз да, қуанамыз да. Өзіміз шығып отырғанда, шын айтсақ, бақлатты отырып, соғып ұйықтамаймыз. Енді сағаттан айырмашылығы бар ма? Біз қуаныштымыз. Осындай бізде қазақтың батыры, қазақтың осындай жастарымызды алға тартып, біраз үлгі көрсетіп, мотивация беріп дегендей. Біз дайынбыз қаржы бөлуге, зал ашып береміз, ол проблема жоқ. Бәріміз спортқа біз тарту керекпіз. Кездесуде облыс әкімі жекпе-жек шеберінің иығына шапан жауып құрмет көрсетті. Сондай-ақ Шавкат Рахмонов Түркістан өңірінің жастарымен және облыс спортшыларымен кездесу өткізіп, сұрақтарына жауап берді. Айта кетейік, Шавкат Рахмонов UFC жүйесінде жартылай орта салмақтағы ресми рейтингте 6-шы орында тұр. Спортшы аралас жекпе-жекте 17 рет кездесу өткізіп, барлығында жеңіске жеткен. Гүлдана Дәурен, Мирас Ашенов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.